Қазақстан, Беларусь, Ресейге ортақ кедендік одақ. Үш жылдан бері үш ел бір-бірімен баж алымынсыз сауда жүргізіп отыр. Ұтқанымыз кедендік бақылау алынып тасталды. Құжат рәсімдеудің тәртібі бірыңғайланды. Бір сөзбен айтқанда әкімшілік кедергілер азайды. Ұйымның тағы қандай ерекшеліктер бар? Береріне. Тыңдайық. Дәурен күніне бірнеше алып техниканың бөлшегін жөндейді, ақау кетпеуін қадағалайды. Ендіше, кен орны өндіретін хром рудалары күн сайын кеден өтіп саудаға ұсынылады. Сондықтан бәсекеге бейімдік бірінші шарт. Шетелге шығатын товарымыз сапалы болу керек негізі. Сондықтан біз осы оборудование жаңағы тұрып қалмау үшін жұмыс жасаймыз. Тәулігіне 8000 тонна хром өндіретін зауыт өнімін алуға әсіресе Ресей мен Беларусь елдерінің ықыласы ерекше. Дайын өнім тері өңдеу, жеңіл өнеркәсіп пен металлургиялық салаға таптырмас шикізат. Благодаря таможенному союзу у нас сократилось. Біз кедендік одаққа енгелі техникалық құжат толтырып, уақыт жоғалту азайды, кедендік декларация қысқарды, тауарларда бұрынғыдай кешікпей уақытылы жеткізіледі, бизнесте уақыт жіберіп алмауға жет. Кедендік одақтың бізге тигізген пайдасы бұл. Өткен жылы одаққа мүше елдер арасында 24,6 миллиард доллардың тауар тасымалданыпты. Одақ құрылған 2010 жылдан бері бізде экспорт көлемі 21,13% өскен. Ресей мен Беларусь қазақтың қара металына қызықса, мұнай мен минералды шикізат, мыс тауарларына да тапсырыс жоғары. Ал біздің ел электр құрылғылары мен мұнай-газ құбырларын осы екі елден тасып келеді. Өткен жылғы импорт көлемі 17,18 миллиард долларды құраған. Алдыңғы жылдармен салыстырғанда бұл көрсеткіште де дәуір өсім байқалады. Компьютерлер және табиғи уран сияқты салалар ішінде біздің экспортымыз Ресейге керісінше өсті. Импортқа келетін болсақ, мұнай және газ құбырлары, жеңіл автокөліктер, жүкті вагондар, сүт және қан сияқты тауарлардың импорты бізде өсті. Үш ел үшін бұл одақ ортақ болғанымен әрқайсысының экономикалық әлеуеті әртүрлі. Ұйым аясында сауда-саттық, өзара байланыстың беки түсу үшін бірыңғай экономикалық кеңістік құру туралы келісім жасалды. Ықпалдасудың бұл сатысы да тараптардың табысты байланысына жол ашты. Күні бүгін Қазақстан, Ресей, Беларусь мамандары бірігіп бәсекелестік туралы заңды әзірлеуге кірісті. Құжат үш ел кәсіпкерлерінің құқығын қорғауда қолайлы болмақ. Сол заң енді өзімізге пайдалы болу керек. Мысалы, егер өзіміздің мынау кәсіпорындар, мысалы, қазір Ресейге барғаннан кейін тауарларын сатса, егер сол жерде монополиялы болса, Ресейде мемлекеттік монополия не болмаса, монополиялы, жеке монополия болса, егер солар қиыншылық берсе, осы мына нормалар заңда, солар нормалар жолдарын ашу керек. Шешіп беру керек. Одақтың тиімділігін енді сезініп жатқан бизнес өкілдеріне бұл құжат ауадай қажет. Сондықтан үш елдің басшылары бұл заңды биыл қабылдамақ. Бибігүл Ғаділбекқызы, Әлет Аласова, Қазақстан ұлттық арнасы.